сәлеметсіңдер ме балалар бүгінгі сабақтың тақырыбы тақырыптық карталарды оқу және тақырыптық географиялық номенклатура сабақтың мақсаты географиялық шартты белгілер мен карталарды сипаттайтын қосымша элементтерді қолдана отырып тақырыптық карталарды оқиды географиялық номенклатураны үйрену реттілігін үйрете отырып түрлі карталар мен географиялық деректерді ұйымдастыра біледі балалар өткен сабақта миға шабуыл әдісі бойынша қайталау жүргізейік бірінші сұрақ географиялық карталар дегеніміз не географиялық карталар дегеніміз математикалық тасымен анықталып кішейтілген және жинақталған жер бетінің немесе басқа аспан денелері мен ғаламшарлардың беткі пішінінің жазықтық бетіне көшірілген нақты көрінісі екінші сұрақ география карталар мазмұнына қамтитын аумағының ауданына және масштабына қарай неше түрге бөлінеді мазмұнына қарай карталар жалпы географиялық немесе физикалық тақырыптық арнау және кешендік карталар қамтитын аумағына қарай дүниежүзілік материктік мұхиттық дүние бөліктері материк бөліктері жекелеген елдер елдер бөліктері ау аймақтық және жергілікті жер карталары масштабына қарай ірі масштабты немесе топографиялық карталар орта масштабына қарай ұсақ масштабты карталар үшінші сұрақ тақырыптық карталардың басты ерекшеліктері ұсақ масштабта жасалады тақырыптық карталардың мазмұны нақты бір қолысты бейнелеумен анықталады географиялық негіз сақталады құбылыстардың сандық және сапалық сипаты көрсетіледі география құбыстар түрлі картографиялық әдістермен бейнеленеді тақырыптық картаны оқи білу және талдау жасаудың негізгі жолдарын меңгеру үшін төменде берген ұсыныс жоспарларды басшылыққа алуға болады картаға сипаттама беруде мынандай нәрселерге мән беру қажет болады бірінші картаның атауы мазмұны шыққан жылы мен орны баспасы екінші картаның математикалық негізі бас масштаб картографиялық проекция түрі үшінші элементтер бойынша карта мазмұнының бейнеленуі жербедері су топырақ өсімдік жамылғысы елді мекендер жол қатынасы түрлері және тағы басқа төртінші карта көркемделунің шрифт ерекшелігі түсі сипаты мөлшері бесінші картаның көмекші көркемделуі шартты белгілері статистикалық мәліметтер диаграммалар және тағы басқа алтыншы картаның қолданылатын орны мен маңызы туралы қорытынды жасау тақырыптық карталарды оқуда балалар картаға қарай отырып карталарды оқу қажет мысалы суретте көрсетілгендей еуразия материнің өзендер мен көлдері келтірілген солтүстік мұзды мұхит алабының матерктік ресей жері арқылы ағып өтетін ең ірі өзендері мен скандинавия түбегінің қысқа өзендері жатады атлант мұхит алабына дунай рейн висла және тағы басқа өзендер жатады тынық мұхит алабына амур янсызы хуанхе микон өзендері жатады үнді мұхит алабының ірі өзендеріне үнді ганг брахмапутра тигр ефрат өзендері жатады ішкі түйі қалапқа еділ жайық амудария сырдария іле өзендері жатады балалар сабағымыздың келесі кезеңінде әртүрлі формадағы картографиялық сызбаларға талдау жасау негізінде кестені толтырамыз номенклатура карталары көп парақты география карталардың әр парағының орналасқан жерін немесе оның картаның басқа парақтарына қатысты орналасу ретін анықтайтын шартты белгілер жүйесі еуразияның номенклатуралық нысандары еуразия материн географиялық орнын анықтау аумағының басым бөлігі экватордың солтүстігінде бастапқы меина қатысты алғанда шығыс жарты шарда орналасқан оның жалпы ауданы елу төрт бүтін оннан екі миллион км квадрат материктің шеткі нүктелері солтүстігінде шелюски мүйісі жетпіс жеті градус солтүстік ендік оңтүстігінде пиай мүйісі бір градус солтүстік ендік шығысында дежнев мүйісі жүз градус шығыс бойлық батысында рока мүйісі тоғыз градус батыс бойлық евразия материгі жағалауындағы мұхиттар солтүстік мұзды мұхит атлант үнді тынық мұхиттары теңіздері баренц кар шығыс сібір беринг чукот Ахот, жапон сары оңтүстік шығыс қытай шығыс қытай андаман арабия қызыл жерорта солтүстік балтық ақ теңіз шығанақтары бискай фин пендина бенгаль парсы бұғаздары гебралтар ламанш беринг малокка павелмандеп, босфор аралдары шығыс сібір франц Йосиф жері шпицберген сахалин курил жапон тайван суматра калимантан соловеси мулокко шри ланка Крит, сицилия корсика сардиния Лубритания. евразия материн жербедері жазықтары Шықс Европа, батыс сібір Улы қытай дунай тұран месопотамия таулары гималай тибет таулы қарақорым Тяншан, алтай памир кендикуш Загрос, кавказ альпы карпат пиреней апенин орал скандинавия сабағымыздың соңында қорытындылаймыз яғни қортынлау кезеңінде географиялық диктант жазамыз келесі кезекте семантикалық карта толтыру